Казахстан Файтер. Іріктеудің екі кезеңінен сүрінбей өткен үміткерлер үшін бүгінде жауапты күн. Жұптасып жаттығуда, яғни жеңіл мәнерде төбелесуде өздерін жақсы көрсете білген сарбаздар жеңіске бір табан жақындай түседі. Тек қана жекпе-жекте белгілі болады кімнің күшті екенін. Казахстан Файтер должен обладать всеми качествами. Выносливости, силы, скорости, точности, ловкости, гибкости. Это все физические базы. Но самое главное, я считаю, это характер проявляет бойца. Они должны это захотеть, чтобы у них было стремление. Когда у них будет характер, стремление, они достигнут, чего они хотят. Салем, жігіттер. Қазақ файтер жобасының екінші кезеңіне өтулермен бәрін құттықтаймын. Бүгін біз сендердің араларынан 16 жігітті келесі кезеңге өткізетін боламыз. Қазір дәрігерлердің рұқсатын алғаннан кейін мына жерге келіп салмаққа түсесіңдер. Салмақ 65-те 800 грамм болу керек. Біз сендерге 66 килограммға рұқсат береміз. Кім салмақтан дәрігерлік тексеруден өткеннен кейін біз келесі сайысты бастаймыз. Ал енді сәттілік. Ребят, призываю вас к честной борьбе. Нужно помнить, что спорт – это наша жизнь. Но на спорте жизнь не останавливается. Если вы проиграли, проигрывайте достойно. В спорте это нужно уметь. И еще хочу сказать, что те, кто будут выходить один на один, не обязательно победитель попадет в проект. Не обязательно. Может получиться так, что тот, кто выиграет, даже нокаутом он не попадет в проект. Это решают судьи. А, например, может оказаться так, тот, кто проиграл, попадет. Опять же, решают судьи. Боритесь честно, красиво, достойно. Тек-канал. Армағайын ұлттық арнада Қазақстан Файтер. Екі күн бойы іріктеу кезеңінен өткен, жүзден астам үміткердің арасынан суырылып шыққан жігіттер бүгін спаррингте кездесетін болады. Салмақты, мінезді жігіттер қатысатын біздің салмақты жобада бәрі қатал ереже бойынша жүзеге асады. Міне қазір көріп отырғанда біздің жігіттеріміз салмақтарын өлшетіп, дәрігерлерге өздерінің денсаулықтарын тексертуде. Айда кететін бір жайт бар, егер де олардың салмақтары 65-8 категориясына сай келмесе, немесе денсаулықтарынан қандай да бір ақау табылса, олардың орнын резервке алынған үміткер басатын болады. Жалпы өзің бүгінгі келген жігіттердің дайындығы, денсаулықтары қалай екен? Подготовка спортсменов на высшем уровне влияет на состояние организма, то, что они за короткий период начали быстро, интенсивно сбрасывать вес, и это незначительно влияет на общее состояние организма. В данный момент мы провели общий осмотр всех спортсменов, и был после нашего осмотра был недопущен всего лишь один спортсмен из-за старой травмы правой кисти. Сол Ахметтің қолы бойынша не айтасыз? Насчет данного спортсмена, как я уже говорил, у него, возможно, старая травма была. В данный момент мы уверенно не можем сказать, но допустить его на соревнования тоже я не могу. Такая травма, она чревата более высоким риском к перелому. Саған дәрігердің айту бойынша, қолыңдағы бір жара дейме, қолыңдағы бір ісікке байланысты сені өткізбейін деп тұр. Айтарың бар ма? Бұл өзі пашы 4 жыл алдын болынған нәрсе, қолым сынған, сол сүйектің арасынан ет өскен. Оның грыжа десе болып, бірақ ешқандай денсаулыма зиян жоқ оның. Мына жерде айтып жатырмын, бапкерлерімдер сомнение келтіріп жатыр, күмән. Бірақ қазір қол жазумен, қолхат жаздырып алды менен, ешқандай ешкім кінәламайын бірдеңе болатын болса деп, өзім добровольно шығып жатырмын майданға. Өткен іріктеу турларында қазылардың жоғарғы бағасына ие болып, үкілі үміттерін арқалаған жеті жігіттің салмағы өкінішке орай жоба ережесіндегі көрсеткішке сай келмеді.
мне понравился Мажитов Арман. И ударная техника ног и рук, и борцовская техника. То, что для начала необходимо, есть. Меня и второй раз волнует только весовая категория. Главное, что он вошел вес. Бүгін салмақ тасау рәсімінде кішкене салмағын көпте болған сияқты, не болды? 900 грамм лишний болды. Түспей қалды салмақ кеше уже. Предел болды, бірақ үйдегі салмақ пен весімен көргенде 66 килограмм тура болды. Мына жерде 500-800 грамм ойнақ қалды. Енді ары қарай күтеміз. Көреміз. Не дейді? Арман Мажитов, если правильно помню, парень подготовленный от и до. Парень, я считал, что он пройдет в проект. Я считал, что он попадет в число 16. Но, как оказалось, он не прошел взвешивание. Кез келген жекпе-жек осы салмақ өлшеуден басталады. Енді осындай жобаға келіп тұрып, салмаққа түсе алмағаны қарап отырсақ, жа, 1 килограмм кейбір спортшылар 2-3 килограммын асып кеткен жағдайлар болды. Бірақ енді сайыс деген осыдан басылады. Тек қана жекпе-жек емес, осы салмағын дұрыстап ұстай білу керек. Бәрі кез келген нәрсеге жауапкершілікпен қарау керек ең бастысы. Ақжол, да? Ақжол, у вас вот здесь по результатам, я смотрю, 4 серебряных медали. Поняли, да? Все время второй. Хотелось бы, чтобы вас в виде чемпион подтянули партер. И поздравляю с выходом в следующий этап. Ақжол, енді сен кешелі бері 4,5 килограмм лақтырдың. Бүгін енді сенгі 1 килограмм артық деп тұр, е? Уақыттығыз болды енді, аяғымызды кесіп салмасақ, білмеймін қалай істейді. Тамақта ішпедік, суда ішпедік, жүгірдік та, терледік та, баняға ауырып істейтінің бәрін істедік, арықтадық. Енді болмады, бұйырған осы болды. Тем, наверное, примечательный турнир, что было объявлено весовые категории. И те спортсмены, которые наиболее дисциплинированно подошли к этому мероприятию, то есть они отобрались, потому что это все-таки спорт. Это спорт сильных, смелых ребят. И проект не может сейчас ждать, пока он там вес подгонит. Здесь очень все четко. И каждый из участников это понял, я думаю. Қазылар алқасы сұрақ қойған кезде, оларға салмақтарын, төменгі салмақты айтқан спортшылар болды. Яғни дене бітігі тұрғысынан көрініп тұр, оның үлкен салмақты екен. Бірақ олар 67, 68, 65, 66 килограммын деген секілді, салмақтан деген секілді. Бірақ іс жүзінде салмақ өлшеу процесі кезінде олардың ол салмақта емес екендігі айқындалды. Медициналық тексеруден өтіп салмақтары жоба ережесіне сай келген жігіттер жеребе тастауға көшті. Жеребе тәртібі бойынша реттік белгілері қатар келген үміткерлер, яғни бір санын алған спортшы мен екі санын суырған үміткер бір-біріне қарсылас атанады. Үш саны мен төрт саны бұйырған екі жігітте өзара жекпе-жек өткізеді, ал соңғы жұптың нөмірлері 33 және 34 сандармен аяқталады. Жалпы ауылдық жерлерде өсіп жатқан жас балдарымыз көп. Сол жас балдар осы жерге келіп, ашылып, өздерінің аттарын танытып, өнерлерін көрсетіп, сөйтіп, көп деген жастарға бұл ауылдық жерлерден үлкен керемет жобада мүмкіндік. Мы как бы независимые эксперты, поэтому мы как бы чтобы смотрим, выбираем будущую молодежь, кто-то может заинтересует, уже пригласим в сборную, где-то будет, может после проекта попадут ко мне, где-то будем вместе работать. Ал көптен көптен бірінші біздің жекпе-жек басталды. Thank you.
Марат, қалай болды? Бүгін мінекей асығың алшынан түсіп, жеңіске жеттің. Өзіңнің қарсыласыңдар не айтасың? Жақсы болды, соперник мықты. Физика жағынан да, қолы аяқ жағынан да. Енді үміт мен алса екен деп. Дұға жасаймыз. Жағдайың қалай? Жақсы, бәрі жақсы, бой ойдағыдай өтті деп ойлаймын. Қарсыласың туралы не айта аласың? Жақсы бала. Білген жүгіруші тайбуысқа қатысады. Мықты, жақсы бала. Кім мықтырақ? Білмедім, айта алмаймын енді. Төре судьялар отыр, қалай дейді енді. Кімді таңдады білмеймін. Бізді міне үшінші жұп ринге шықты. Барып Баянағадан сұрайық, қалай болып жатыр. Аға, ассалаумалейкум. Мына жігіттер қалай өнерлерін көрсетуде, не болып жатыр? Что в данный момент этот бой идет равный, в одинаковый такой, с переменным успехом. Сперва у одного была украшена активность, сейчас синий занял активность сверху, и поэтому оценивается по активности. Вот. Еще пока трудно определить. Такого по баллам у нас еще не было активных таких действий, если выстрелить только вот именно контроль позиции партами. Жеребе кіммен түсті? Жеребе 14 номерде Астананың жігітімен түсті. Жалпы ол жігітті былай сыртынан танисың ба? Сыртынан танығым жоқ. Бірінші мәрте көрдім ол кісіні. Өзің салмағың қанша қазір? 64-800. 64-800. Ал қарсыласың салмағы? 66 сол жоқ шығар бұйырды. Кішкене 2 килограмм қиындау болмай ма? Енді барынша тырысамыз. Жақсы, енді Мәулен, өзіңнің тартысыңды күтетін боламыз, саған сәттілік тілейміз. Жақсы. Жалпы қалай болды? Сен үшін жеңіл болған сияқты? Иә, қарсылас. Дайындығы онша емес қой. Маған жеңіл болды, Аллаға шүкір. Тренерлерінің арқасы, тренерлерінің осынсай дайындаған. Соксуен арқасы деп ойлаймын, жеңіл ұтқанын.
қалай екен қарсыласын? Мен көргенше бұрыннан бері күреске қатысатын көрініп тұр. Стойкада көп істемейді, бірден күреске кіреді. Ал менде керісінше мен стойкада жақсырақ істеймін. Сондықтан күреске кіргенде кішкене қиын болды. Енді күрестің әдістерін қайталау керек, үйрену керек. Тағы да бір мазаласақ, осы жолғы спортшы Ахметтің денсаулығы жайлы айтсаңыз. Ну, в данном случае есть вероятность, что внутримозговая черепная травма, поэтому мы померили давление, всю помощь оказали. Сейчас спортсмен чувствует себя более лучше, но будем рекомендовать, чтобы он дальше пошел и обследовался после соревнования. Аян, нокаут пен жеңді. Сондай мақсат болды ма рингке шығардың алдында? Аха, енді Аллахтың қалауымен болды бәрі. Тренеріміз кетіп қатқан айтты, жігіттер енді сәттілік, чтоб красивый бой. Нокаутпен жең деді. Нокаутпен жеңі керек полигон деді. Үлкен салмақтың аты үлкен салмақ, ұрған соққылары жойқын, әрі өтімді болып тұрды, кішкене мәуленге сол жағынан бір қиындау болды. Осындай сәтте сізден біз қызығушылық білдіріп тұрмыз. Көп нәрсе айттыңыз құлағына, шәкіртіңіздің не айттыңыз? Қандай сөздермен қайрап-қайрап жібердіңіз? Енді шәкіртімнің қарсыласын өзім білем. Осы Алматы қаласын несі. Бір емес бірнеше кездескен бала, ол да мақты бала. Соны енді мына шоу болғаннан кішкене етерегім шоу көрсетуге тырысыңдар деп айтып жатырмын. Жақсы бой дейді ғой, соны көрсетіңдер деп. Екеуі де жаман бала емес негізі, жақсы соған түскен. Қазір мықты күрес болады дейсіз ғой. Осы проект негізі ұтатын осы екеуі өзім ойлаған негізі. Екеуі бірінші кезеңге түсіп тұрғанда сол кішкене
қабыл отырмыз. Қызық болатын секілді, көреміз. Внимательно слушаем мою команду. Мои команды столько не работают. Затылок гибьем, потом еще толк гибьем. Рин, шорты, чингерки не хватает. Все ясно. Покажите красивый достойный бой. Болтан. Жалпы мен бапкерлердің бәрін тыңдап отырдым. Жаса, жаса, ойна, ойна дейді. Мен де қазір айтып көрейін. Не естім екен. Шығарып таста! Берме қолды! Осылай, осылай бір қызық болады. Кет бар, көрейік. Әке, біздің бапкер өзінің шәкіртіне барынша ақылын айтты да көрейік. Қолды байқа! Сілке, сілке! Дүлеген Мырза, сіз сұрттан көріп отырдыңыз. Шақырдыңыз сіздің айтқан заттардың бәлін жасады ма? Көңілімізде шықты ма? Я, көңілімден шықты. Өткенімді Елжан деген бала. Баяғдан білеміз, осы ММА тұжырымында жүрген бала. Өте мұқты бала. Менің өзімнің айтқанымның бәрін шақырдым істеп шықты. Көңілімден шықты жасағаны. Өздеріңіз көрдіңіздер. Триголник қолға рычаг дейді. Ол жерден шығу мүмкін емес. Міне менің шақыртым өзімнің айтқанын істеп. Ол да қиын чемпиондардан шықты. Көңілмен шықты, молодец. Олан, енді сіздің бапкеріңіз айтып жатыр, Елжан, сіздің қарсыласыңыз өте мықты деп. Бір сескену болды ма? Жоқ. Оны танымай шыққан дұрыс болды негізі. Біздің спортшылардың бүгінгі бет алысы қалай жатыр? Алысы қалай өтеде? Деңгей қандай деңгейде? Деңгей өте жоғары. Жігіттердің бәрі өте жақсы жоғары дайындықпен келген. Өздеріне берілген мүмкіндіктерді артығымен орындауға тырысып жатыр. Бізге қазір 16 адамды таңдау оңайға түспейтінін байқап отырмыз. Oh.
Жеңілістің ащы көз жасы, жеңістің тәтті дәмі, дау-дамай, сатқындық пен адалдық, шиеленіске толы оқиғалар. Я, мұның барлығы үнді және түрік сериалдарындағы оқиға желісі емес. Бұл Қазақстан Файтерс жобасындағы жағдайлар. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар, ағайын. Сен стиль кому-то похожи. Бізде рингтағы төреші Дәуренбек аға, жалпы аға, жігіттер қандай деңгейде өнер көрсетуде? Қалай болып жатыр тартыс? Өнерде тартыс өте жақсы, саясат өте жақсы, мықты. Балалар дайындап келген. Жақсы. Түрті балалар жігіттер бар ма, мықты екен дейтіндей? Байқамадым, байқамадым. Ринг көрсетеді бәрі. Қазір күресіп жатқан жігіттер туралы не айтасыз? Қайсысы мықтырақ? Кок дейміз, кок перчаткалы. Жаңағы более активен. Более активен, и арсенал у него побольше. Мінекі, мінекі бір қиын жағдай қызылға. Негізі көрініп тұр, кок бұрышты спортшы мықтырақ екен. Шыны керек мен мұндайға өзім қарап отыра алмайды екен. Бір қарайым, кейін басымды басқа жаққа бұрам, өткені бұл шыннан да, білмеймін, нағыз сайыс мұнау болмаса, менің жүрегім жетпейтін сияқты. Көрейік. Oh!
Травмаң болды ма оған дейін? Ауырым құлап тұрған. Оғым қайдан ауыр. Атак бүкіл жақты. Нормай. Әдемі өнер көрсеттің. Қатты жангер болып тұрдым. Бұл, шытай, бірінші жеңізім деп айталым. Сіз маған қолдау көрсеткеніңізді. Алдағы кезде, Алла қаласа пойыз салып, сол кезде құттықтауыңыз тағы кетеймін. Мінекей, мінекей, нағы жігіт тек қана реңкте емес, сонымен қатар аруға да қызға да қалай әдемі сөздер айту керек екенін біледі. Thank you.
қалай жағдайың қалай? Соққа қатты тиді ма? Соққа жоқ, сезбедім негізі. Негізі ереше. Бойда соққылар сезбесіне адреналин бәрі жақсы. Ал бойдан шыққаннан кейін, яғни рингтен түскеннен кейін бәрі сезіледі. Енді апрельдің уақыттан кезілетті деген ойлап, бірақ ол маңызды емес, иә? Соқталған жоқ бізде ойлаймын, иә. Маңызды емес болды. Бәрі ойдағыдай болды негізі. Балалардың бәрі от болып жанып тұр. Енді бұл жарыс қой, жарыс көрсетеді мықтысын, дене шынығын, осын мінезін көрсетеді. Осы балалардың арасынан іріктейміз. Бір-екі чемпион бар асызды. Сонын үміттейміз. Сенің қарсыласың сені бір кішкене мазақтап тұрды ма? Сондай болды ма? Жоқ, білмеймін, олай түсінбеймін. Дәрі байеті өзім бір маневр болады. Может, нервіне атака жасағысы келді ма? Одан вот бұл жарыста шығып жүргенде ол мен неғымайды қорқытпайтын. Осыған ешқандай да әсер берген жоқ? Жоқ, әрине, былай дене біті мықты болды маған қарағанда. Ол ойлан жоқ, әрине ол бәрі мықты, бәріне сезіп ұшып көрсетеді ол. Мен ойлаймын, бұның бәрі тәжірибенің арқасы. Ахмет, жарайсың, жақсы өнер көрсеттің, жақсы тартыс болды. Өзіңе қалай, көңілің шықты ма? Көңілім шықты деп ойлаймын. Жақсы өнер көрсете алдым деп ойлаймын, өйткені стойкмен де біраз қол аяқ тығып, өзім күрес жағынан финалде де болған, бірақ күрес жағынан өзімді көрсеттім келді. Ойлаған мақсатымды орындадым деп ойлаймын. Тактика бүгін енді күрес жағынан болды, есіңде. Жалпы өзіңнің қарсыласың жайлы бірдеңе білесің бе? Қарсыласым көрініп тұрғандай боксер екен, сол қолына қарай байланысты аяқпен күтіп отырып, екінші номер болып істеуге тырыстым. Негізгі кезеңге өтетін 16 жігітті анықтау қазылар алқасы үшін оңайға соққан жоқ. Дауыс беру кезінде пікірталас ұзаққа созылды. Дегенмен бұл белесті тек мықтылар ғана бағындыра алды. Төреші болдың өз оңай емес, себебі кез келген спортшы бір үмітпен келгеннен кейін қандай сайыс болса да қолдан келгенше бәріміз әділ шешім қабылдауға тырыстық. Дегенмен жақсы жігіттер көп болды бүгінгі сайыста. Мы практически все жюри, кто оценивал этот поединок, эти поединки, пришли практически к единому мнению. У нас не было больших разногласий. И именно те участники, которые должны оказаться были в этой 16 человек группе, они именно заняли это место достойно. Джигитер, завершился этап нашего проекта «Казахстан Файтер».
Проект сложный. Сложный, потому что вас очень много достойных. Больше, чем мест в проекте, откровенно говоря. Но пришлось решать тяжелую задачу, чтобы через кастинг, через поединки осталось только 16. Сейчас я буду называть фамилии, прошу сюда выходить. Ержан Еринкаипов. Жайгон Уразымбетов. Казбек Абдикаимов. Ербол Кожанов. Куаныш Абылкаимов. Жантуре Кучкаров. Аскар Ахмет. Нурсултан Бекболат. Ребят, вы сегодня показали, и сегодня, и вчера показали себя настоящими бойцами, настоящими мужчинами. Но, как я уже сказал, в нашем проекте только 16 участников в проекте «Казахстан Файтер». После долгих совещаний судейское жюри решило следующее. Вы не проходите в эти 16. Вы остаетесь в резерве. Каждый из вас показал себя, но кому-то чего-то не хватило. Если кто-то из тех, кто попадет в 16 сильнейших, по каким-либо причинам не примет участие в проекте, не сможет, или по здоровью, или еще как-то, то кто-то из вас займет его место. Пока спасибо. Вы в резерве. Амандык Альманбетов деген жігіт. Мурғали Маулен. Сыздықбаев Арман. Төлепберген ұл Ақжол. Үзембаев Ерхат. Абдуллаев Мұхамеджан. Әуелбек Фестай. Газизов, Газизов Диас. Жұмабай Еркеблан. Тонғы Абдиев Ходжа Ахмет деген жігіттар ма? Біз қарадық, ойландық. Дегенмен де біз бір ауыздан төрешілердің шешімі бойынша сендерді келесі айналымнан жолдан шығуға тура келіп тұр. Себептен енді бәрі әлі алда деп ойлаймын. Жақсы өнер көрсетіңдер. Келіп қатысқандарыңа үлкен рахмет. Ортаға Жақанбаев Манат шақырылады. Добрынин Иван. Амантай Ерболат. Азизов Абзал. Қанатбаев Жәнібек. Теміртасов Аян. Базарбаев Аслан. Чертаев Еламан. Тамгабай Улан. Алиаскар Елжан. Ургин Ишпаев. Султанбек. Мырзашев Габидулла. Талгат Уллы Байдулла.
Таскет Асылжан. Багдат Медет. Аимов Телек. Уважаемые участники проекта, но прежде всего хочу вас всех поздравить с тем, что вы прошли этот отбор. Желаю вам в дальнейшем успехов, чтобы вы усиленно тренировали, чтобы вы готовились уже к осенней работе, чтобы вы уже пришли в полной форме к этому. И, конечно же, пусть победит сильнейший в этом проекте. Бүгінгі жеңістермен құттықтаймын, бірақ бұл үлкен сайыстың бәрі енді басталған сияқты. Шын айтқан кезде өзім барып отырған екі жігіт өте алмай қала жаздап, әрең өтті деп айтуға болады. Бәріне енді бір көзбен қарауға тырысамыз. Себебі мақтаның мақтысы осы сыннан өту керек. Бәріңе сәттілік, енді алда уақыт бар, жақсылап дайындаңдар. Жігіттер құтты болсын, іріктеу жеңіл болған жоқ. Жаңа айтып кеткен алда 300 адамнан кейін, одан кейін 100 адамнан кейін, одан кейін 34 адамнан 16 іріктеп шықтыңыз. Бүгіннен бастап, ертеңнен бастап дайындық болу керек. Әр уақытта сіздер салмақта, формада болуыңыз керек. Сәттілік бәріңізге, құтты болсын. Сәттілік жігіттер, құтты болсын.